Ақтөбе облысының жер аумағы 30 миллион гектар. Оның 26 миллион гектары ауыл шаруашылығы алқаптары. Шамамен 10 миллион гектар жер егін ексін, мал бақсын, шөп шапсын деп шаруа қожалықтарына берілген. Бірақ ол жерлер қазір толық пайдаланып жатқан жоқ. Кәдеге жаратылмай жатқан 94.951 гектар жер мемлекетке қайтарылды. Көптеген жер учаскелері 5 жыл тіпті 10 жылға дейін пайдаланып жатқандығы анықталып, жаңа сотпен қайтарылды. Мысалға атап айтсақ, тек Байғанин ауданындағыны бір шаруашылық қожалығы Еділбай Байғанин деген 70 мың гектар жерді ұзақ жылдар бойы пайдаланбаған. Соны біз жақында жаңағы экономикалық сотқа талап арыз беру нәтижесінде мемлекетке қайтарылып, қазір аудандық жер қорының меншігіне өтіп, пайдаланам деп тілек білдірген азаматтарға шаруа қожалықтарына таратылып берілді. Ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерді пайдаланбай отырған азаматтарға ескерту жасалып, бір жыл уақыт беріледі. Айыппұл салынады. Осы жылы экономикалық сот 88 заңды және жеке тұлғаға жалпы сомасы 14 миллион теңге айыппұл төлеу туралы шешім шығарды. Кейбір заңды тұлғалар біз осы жерді пайдалану жөнінде нұсқама бергеннен кейін, я болмаса сотқа өз талап арыз бергеннен кейін өздері басқа шешімге келіп, жерді ерікті түрде қайтару фактілері кездесіп жатыр. Мысалға, жақында ғана Қабды ауданы бойынша бір тамды шаруашылығы 9 мың гектар жерді өз еркімен сол ауданның жер қорына қайтарды. Сондай ақ Әйтеке би ауданы бойынша да Өлкем деген шаруа қожалығы 6 мың гектар жерді қайтарылды. Коммерциялық нысандар құрылысына берілген жерлер де бос жатыр. Қаланың өзінде басқарма осындай 17 учаскені анықтаған. 20 гектар жер қалалық жер қатынастары бөлімінің меншігіне берілді. Жаңадан салынып жатқан Батыс 2 мөлтек ауданындағы 4 коммерциялық мақсаттағы жер көлемі 7.2 гектар. Алға ауданы бойынша 3 коммерциялық жер алаңы, Мұғажар ауданы бойынша 1, Мортау ауданы бойынша 3, Байғанин ауданының бойынша 2 осындай коммерциялық жерлер барлығы 37 гектар алаңдағы сол мемлекет меншігіне соттың шешімі арқылы қайтарылды. Бұдан бөлек жердің қорғалуын бақылау басқармасына жер дауына қатысты 50 шақты материал түскен. Біреудің ауласындағы артық жерді өзіне қосып алған көршілер қақпасын қызыл жолақтан асырып орнатқан азаматтарға ескерту жасалды. Аумақтар тиісті иесіне қайтарылды. Гүлвира Сейтянова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.